Бүгін Қызылжар ауданында болашақ педагогикасы, жасанды интеллект, функционалды сауаттылық және азаматтық тәрбиесі тақырыбында облыстық семинар өтуде. Бұл семинар облыс бойынша басшылардың, әдіскерлер мен педагогтердің басын біріктірді. Педагогтер 13 аланда білімді дамытудың негізгі бағыттарын талқылауда, жасанды интеллект технологияларын енгізу, функционалды сауаттылықты дамыту, ауыл мектебі сапа алаңы жобасы, адал азамат бағдарламасы аясында азаматтық және рухани құндылықтарды қалыптастыру, инклюзивті білім беру мәселелері және оқушылардың кәсіби бағдарлануы. Жұмысшы мамандықтар жылында оқушылардың техникалық және қолданбалы мамандықтарға деген қызықшылығын қалыптастыруға ерекше назар аударылды. Бүгін Қызылжар ауданында ашық есік күні жүріп жатыр. Бұл яғни жасанды интеллектіні оқу процесінде оқушылардың мектеп ұжымының пайдалануын көріп біз өте қуаныштымыз. Яғни бұл тәжірибе алмасу процесі, мен ойлаймын, меніңше әр ауданда өткізген тиімді. Өйткені біз бір-бірімізбен тәжірибе алмасып, оқушылардың сабақ үрдісінде қалай жұмыс жасалып жатқанын көргеніміз өте тиімді. Өз барғаннан кейін өз өңірімізде, өз аудандарымызда бұл жүйені әрі қарай дамытамыз деп ойлаймын. Екіншіден, Қазақстан халқына қорынан алынған барлық материалдық техникалық база мектептегі жабдықталғанын көріп тұрмыз. Және де оқу процесінде осы базаның жақсы, тиімді жұмыс жасап жатқаны өте, оқушылардың, мұғалімдердің жұмыс жасап жатқаны өте тамаша көрсетілген. Сегодня рады присутствовать в Кызылжарском районе, в Бескольской средней школе номер 2 на областном семинаре по внедрению искусственного интеллекта в образование, в образовательный процесс. Сегодня посещаем школу, видим то оборудование, которое поставлено Фондом устойчивого развития, Фондом Казахстан халқына. Видим, как дети действительно его используют, как показывают свои знания, работают с оборудованием, с интерактивными панелями. Сегодня посещаем уроки, очень хорошо поставлены уроки у педагогов. Большое спасибо организаторам, управлению образования, Кызылжарскому району отделу образования, данной школе, учащимся, учителям и Фонду Казахстан халқына. Сегодня я посетила семинар «Эффективность дуального обучения через социальное партнерство» в Кызылжарском районе. Хочется поделиться своими впечатлениями. Семинар прошел очень продуктивно. Спикеры задели такие вопросы, как партнерство в действии, повышение качества дуальной подготовки. Основными моментами были мастер-классы, очень интересными, где продемонстрировали эффективность решения финансовых задач через кейс-методы. Также мы посетили производственные цеха завода РМТ, где нам продемонстрировали на практике взаимодействие партнеров и образовательной организации. Мы наглядно посмотрели, как работают совместно студенты с наставниками, которые непосредственно обучаются на производстве. Это и есть живой пример взаимодействия теории, практики в нашей реальной жизни.